Aktobe'de arıkka kulap aman kalgan okuşunun jağdayı kanagattanarlık. Atanası onu auruhanaga jatkızudan bas tartkan. Bul turalı bugün kala başısı mälimdedi. Esteriñizge sala ketsek, mektepten kaytıp kele jatkan okuşu kız eriген kar suuna batıp kete jazdıgan edi. Қазір Ақтөбе қаласы мен облыстың бірқатар аудандарына су басу қаупі төніп тұр. Мұндай жағдай еліміздің өзге өңірлерінде де байқалады. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Үйілген қарды айналып өтпекші болам деген жеткіншек суға дәл осы тұста құлаған. Ағынның қаттылығы сонша әп-сәтте құбырдың астына ағызып әкетіпті. Абырой болғанда жақынмандағы жүрген жігіттер оқушы қызды судан алып шықты, ал су ағардың қауіпті түсі әлі күнге дейін қоршалмаған. Kız balanı sudan birden çıkarıp alı mümkün bulmadı. Kuburdun içindeki temirge kiyimi alınıp kalan. Kürtesinde kolumuzdan susup kalama deyip zirlep oturup kudesinden kuşaqtap alıp çıktık. Korkınıştan esengirep kalan. Ğimaratın içine kirgizgen kezde üyge qaytuım kerek degeninden tanbadı. Kiyim austurup abden jalatıp ıstık şay bergenden keyin atanasının koluna tabıstadık. Bugan deyin çiniyunikter köktemgi su tasqınına tas tüyün dayınbız dep birneşe ret esep bergen et. Bırak soğan qaramastan bilim ordalarına da kaup tönüp, oku kestesini özgertuge tura gelip otır. Şahardağı 13 mekteptin okuşları uaqtça online rejimde bilim alatın bolat. Al kala akimi olsa, oqıs oqiğaga jawap beruge azirmin dep mälimdet. Koğan belsendileri öngirde su basıp, tırgındarın sergeldenge salona birinci kezekte jergilikte bilik jawapty deyt. Ostan bir ay birin şamamen komandalıkta janda jattıgular ötti. Barlığıdan da oblıs başçılığı da kala başçılığı da esep bergen bolatın. Biz barlığına dayınbız dep. Degenmen de en negizgi sebebi jergilikti atkarışı organdar buğan dayın emes bolup çıktı. Tek qana mına kalanın içinde emes, bul audan ortalıklarında da auldarda da köptegen mäseleler bolup jatır. Bul mäselege jawapkerşilikti oblıs akimi özi jawapty bolu kerek. Eriген қар суы облыс орталығынан бөлек бірқатар аудан тұрғындарында әбігерге салғандығы рас. Төтенше жағдайлар департаменті өкілдері 14 баспананы су басып, Өрлеу ауылында 4 үйдің тұрғындарын қауіпсіз жерге көшіруге тура келгендігін айтты. Размытыми 6 вот таких вот дорог местного значения. Алтау ауылымен байланыс үзіліп отыр. Оймауыт, Миялы, Сарбұлақ, Өтек, Ақшатау мен Көптоғай елді мекендеріне баратын жолдарды су шайған. Бұл жерлерде 3316 адам тұрады. Қайықпен қатынас ұйымдастырылды. Жауапты мамандар ауылдарды қажетті дәрі-дәрмек пен азық-түлік жеткілікті деп отыр. Ал Батыс Қазақстан облысында Шилі өзені арнасынан тасып Шалғын ауылын су басты. Елді мекенде 40 шақты үй, 300-ден астам тұрғын бар. Шамамен 25 үйге су кіріп, кейбірі қираған. Тұрғындар жергілікті мәдениет үйіне көшірілді. Қазіргі жағдай ауыл тұрғындарын көшіру мәселесі қарастырылуда. Төтенше жағдайлар департаменті барлық күштері жұмылдырылды. Адам шығыны, мал шығыны туралы әзірге ақпарат жоқ. Бұдан бөлек Павлодар облысындағы Рождественка ауылында бір тұрғын үй мен 30 шаруашылық нысаны су астында қалды. Тағы 5 үйге қауіп төніп тұр. Облыс бойынша су басу қаупі бар 35 ауыл бақылауға алынған. Жалпы Қазақстан бойынша мұндай 285 елді мекен анықталып отыр. Олардың дені солтүстік және батыс аймақтарда. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар.